Hello, my friends. How are you doing? Hope you are okay. Let's begin our homework. At first, let's check your homework. Let's say I gave you two words, sentences to make questions, yes? And you should match the answers with the questions. At first, the first question, it was, yes, what time do you get up? At 7:30. The second question is, how do you travel here? I take the bus. When do you go to bed? At about 12 o'clock. Okay. Next, where do you live? In Belvaros, near the river. Who do you live with? I live on my own. What do you do in your free time? I go swimming, I play football, and read. Yes. How many languages do you speak? Two. French and Spanish. Yeah, I think you did it without mistakes. If you have a few mistakes, it's okay for you. And now, let's begin our today's theme. Yes, it is possessive as, whose, and тәуелдік септік балалар. Яғни бізде бүгін балалар possessive s деп атады, либо оны балалар апостроф деп атады. Апостроф s, яғни s жалғауы. Қараңыздар, мынау бізде s жалғауы қандай жалғаулар береді? Мұқият қарап отырыңыздар, қазір мен былайынан әдейілеп тұрып қоршап қояйын сіздерге, бүгінгі өйткені біздің алдымыздағы екі сабақ осы тақырыпқа байланысты. Мұқият тыңдаңыздар. S apostrophe, it is S. For example, yes, look at this scene, and he is Khairat's brother. How can you translate this? It's Kate's laptop. Яғни балалар, бұл жерде сіздерде көріп тұрсыздар, яғни S жалғауын көріп тұрсыздар. Бұл жерде айтады, бұл Қайраттың ағасы, бұл Кейттің ноутбугі. Значит, бұл жерде бізде S жалғауы береді, ның, дың, әрі қарай кете берді, тың, тың, пың деген сияқты ның. Біздің қазақтың, өзіміздің қарапайым мына жалғауларды осы апостроф S береді екен. Ның, ның, дың, дың, and etc. etc. деген тағы да басқа, балалар, кете береді әрі қарай. And now, be careful when you add this s. Балалар, осы s жалғауын жалған кезде мұқият болыңыздар. Бұл жерде біз сіздерде бірнеше варианттары бар. Қараңыздар. Ның, дың дегенде біз адамның жанды заттарға ғана қолданады дегенбіз. Жанды заттарға біреудің бір заты бар, біреудің бір қандайда бір имуществосына қолданасыңдар. Либо егерде сіздер туған туысқандардың атауларына қолданасыз. Мысалы, Тимнің ағасы, Кейттің мысығы, тағы да мұғалімнің қаламы, яғни барлық жанды заттар болу керек. Бұл жерде. Енді қараңыздар. Енді сіздерде бұл біріншіден сіздерде жанды заттарға қолданамыз. Жанды зат есімге дейік, зат есімге қолданамыз. Екіншіден, бұл жерде сіздерде қараңыздар, егерде көпше түрде аяқталатын болса, сіздердің сөздеріңіз S әріпіне аяқталатын болса, сіздер мысалға элементарный сөзді алайық, бізде бұл жерде parents деген сөзді алайық. Parents, это сіздер білесіздер, бұл ата-аналар деген сөз. Яғни мені қараңыздар, сіздердің соңғы әріптеріңізде S жалғау жалғанып, көпше түрде тұратын болса, еді ата-аналардың машинасы, ата-аналарымның үйі, ата-аналарымның еңбегі деген сияқты сіздер сөздер айтасыздар ғой, ның. Осы, яғни көпше түрде болған кезде, біз S жалғауын жалғаған кезде, бұл жерде S-ке аяқталып тұрғандықтан, сіздер жай ғана үтір қоясыздар. Үтір тұрмай, это означает, что бұл жерде сіздерде ның, дың жалғауы уже тұр деген мағына бер. Сіздер тағы да оны parents деп біз S жалғауын тағы да қосып қоймайсыздар. Жақсы ма? Сонда ата-анамның үйі үлкен деп айтады. Parents house жай ғана айтады. Ата-анамның
үйі. Parents house. Okay? And the third. Енді қараңыздар. Бұл енді сіздерде апостроф ның, жаңағы айтатындай меруерттің, тағы да Айшаның, Аружанның деп айтатын болсаңыздар, сіздер тағы да ныңның діңнің жалғауын қосылғанын көріп тұрсыздар. Енді қараңыздар, бұл бізде сұраққа қандай сұраққа жауап береді? Бұл бізде жауап береді екен, кімнің деген сұраққа жауап береді балалар. Это кімнің деген бұл жерде бізде whose болады. Whose, кімнің. Сонда, мысалға, мынау кімнің маркері деп сұрайды. Whose бірінші бізде алдыға шығады. Өйткені бұл арнайы сұрақ. Whose marker, it is singular verb, singular noun, яғни жекеше түрде тұратын зат есім. Is алдыға шығады. И мынау маркер. Whose is this marker? Marker. Енді айтыларыңызға болады. Бұл мұғалімнің маркері, немесе бұл мұғалімдікі. Екі жауапты айтуға болады. It's teachers. Мұғалімнің маркері. Либо it's teachers. Бұл мұғалімдікі. Все. Сіздерге мінекей, сонда естеріңізде сақтау керек, ныңның діңдіңде жазған кезде ең басында сіздер жанды заттарға қолданатыныңызды, екіншіден қолданыстар егерде көпше түрде эс жалғанып тұрса, сіздер жай ғана үтір қоясыздар. Ал егерде мынау кімнің дейтін болса, бізге көмекке келеді whose келеді. Қазір тағы да бұны whose бен who is, яғни осы сөздермен айырмашылығын қалай айыруға болатынын түсіндіріп өтемін. Қазір бұл біздің бүгінгі правиламыздың біреуі. Енді келесі правила. You can see that you use a person plus s to talk about family or possessions, yes? And for example, he's Herod's brother. And the second, with the regular plural nouns, we put s after the s. Yes, I said about it. It's my parents' house. Yes, we don't say it's my parents' house. Yes, we should say it's my parents' house. We add s after the s. Yes, and with irregular nouns. Irregular nouns, сіздер білесіздер балалар, бұл жерде ережеге бағынбайтын бізде зат есімдер бар. Мысалы, еркек, еркектер болды, әйел, әйелдер, немесе тағы да бала, балалар, адам, адамдар. Яғни міне осындай қараңыздар. Осы жерде егерде осындай irregular verbs болатын болса, адам, балалардың деп айтатын болсақ, қазір бізде, онда бізде эс жалғауы жоқ болып тұр. Бізде children, балалар, көпше түрде тұр. Балалардың деп айту керек бізге. Бізде бұл жерде кәдімгідей эс жалғауы жалғанады. Өйткені сөздердің соңында ешқандай эс жалғауы жоқ. Сіздер көріп тұрғандай. Мысалы, балалардың киімдері влажный, сулы болады, ойна киген. Clothes are wet, yes. And еркектердің деп айтатын болсақ, мысалы, еркектер, сіздер білесіздер, men. Сонда еркектердің, это бізде болады men's. Еркектердің машинасы үлкен деп айтасақ. Men's cars are big. Яғни әрі қарай кете берді. Әйелдердің women's clothes are expensive. Әйелдердің киімі қымбат деген сияқты. Әрі қарай осылай кетіре бересіздер. Енді қараңыздар, тағы да давайте мен сіздерге мысал келтіріп жүрейін, чтобы сіздер түсінікті болатындай етіп. Бұл мысалға бізде Катяның торты дәмді деген сөйлем құрайық. Катяның торты дәмді, керемет дәмді деп. Катяның деп айтамыз. Kate's, Kate's cake. Естеріңізде сақтаңыздар. Ныңның діңдің эс жалғауы тұрған кезде біз артикль қолданбаймыз, артикль тұрмайды. Сондықтан да Kate's cake is nice. Либо тағы да бар менің жігітімнің деп айтайық. My boyfriend
жігітімнің, менің жігітімнің машинасы қымбат. Car is expensive. Мінекей, сол кезде сіздерде мына жерде тұрған барлық S жалғауды ұмытпаңыздар. Енді қараңыздар, сіздер бұл жерде шатастырып алуға болмайды. To be етістіктерімен бірге. To be етістіктері is бізде қысқартылады, балалар S болып қысқартылады. Сіздер бұны екеуін қалай айырасыздар? Екеуін айырасыздар тек қана түсініп, аударып, түсіну арқылы ғана айыра аласыздар. Өйткені егер де сіздер бұны нетпесеңіздер, ешқандай ере жоқ бұл жерде. Сіздерде мысалға айтайық. Kate's little girl. Мысалға айтамыз, Kate's cat. Самый оңай сөздерді мысал келтіріп жатыр, сіздер түсіну үшін. Is black. Мысалға, мына жерде егер де сіздер апостроф тұр деп аударатын болсақ, діңнің, Катяның кішкентай қызы. Сөйлем аяқталмаған, түсініксіз. Бірақ бізде Катя кішкентай қыз, значит, бұл жерде бізде тұр to be етістігі. Сөйлеміңіз бәрі түсінікті, уже. Енді мына жерде қарасақ, егер тағы да to be етістігі тұр деп айтатын болсақ, бұл жерде is тұр деп айтасыз. Катя мысық қара. Ешқандай мағына жоқ бұл жерде. Көрдіңіздер, мағына бермейді. Значит, бізде бұл жерде тұр апостроф. Аударамыз Катяның мысығы қара. Яғни, любой to be S жалғауы тұратын болса, to бас кезінде енді сіздер әрине бас кезінде ғана қиын болады. Одан кейін сіздер оны өзі автоматически келе береді ол сіздерге. Сонда да бұл жерде аударып, яғни түсіну арқылы айыруларыңыз керексіздер. Енді бұл соңғы правила, балалар, сіздерде мысалға біз діңнің жалғауы жалғанбайтын сөздер бар екен. Тағы да апостроф S жалғауы жалғанбайды. Сіздер білесіздер бұл жерде соңы деген нәрсені, соңы. Мысалға бізде айтамыз сабақтың соңы, фильмнің соңы. Қалай айтымызға болады? Қараңыздар, сабақтың соңы. Егер де бізде тура біз қазақша аударатын болсақ, онда бізде болады the class end болып кетеді, балалар бізде. Немесе фильмнің соңы десе the film's end. Бірақ бұл балалар қате. Біз бұлай айтпаймыз. Егер де бізде мысал айтатын болсақ, бұл жерде the end of the film. Бұл жерде балалар сіздерде жансыз зат болғандықтан сіздер көмекке of келеді. Of дегенде тоже бізде діңнің деген жалғау қолданады. Of это бізде адамдарға да қолдана береміз, но мына жерде the end of the film, окей? И фильм сабақтың соңы деп айтатын болсақ, қалай болады, балалар? The end of the class, yes? Окей. Енді қаланың ортасы деп айтатын болсақ, біз айтпайды екенбіз, балалар. The city center. Это тоже, балалар, бізде үлкен ошибка, қате. We should say, бізге айтуымыз керек біз. The city center. Ешқандай бізде жалғау болмайды. The city center. Все. Қаланың орталығы деген мағынаны білдіреді. Сол кезде сіздер, мінекей, мына жердегі мынаны жақсылап тұрып еске сақтаңыздар, мына жерде тұрған. Және мынаны жақсылап тұрып еске сақтаңыздар. Бұл жерде діңнің деген жалғаулар жалғанбайды. Егер түсінікті болсаңыздар, қазір жаттығу жасаймыз. And after it we will read and retell the text and describe the pictures. Okay? Балалар, жаңа сіздерге айттық, біз енді осы апостроф діңнің S жалғауына біз сұрақты қоямыз. Кімнің деген сұрақ болды. Бұл бізде whose болды. Қараңыздар. Whose. Бұл кімнің деген сөз. Кімнің. Екінші бізде тағы сөз бар, балалар. Это who. Who деген это кім. Бірақ to be етістігі алдыға шыққан кезде, бұл да бізде is жалғауы осы whoға жалған кетеді. Бұл сөзде екеуінің произношениясы да whose болып кетеді. Сонда мынау бізде whose кімнің, whose это бізде кім деген сөз. Енді сіздер жазылуларын қарасаңыздар, тоже көрулеріңізге от айырмашылықта, ал айтқан кезде айырмашылық жоқ, но мағынасына сәйкестендіріп сіздер нетесіздер.
аударып түсінулеріңізге болады. Мысалға жаңа айттық, мынау кімнің сумкасы деп айтайық, иә. Whose bag is it? Балар екі түрлі сұрақ қоюға болады дедім. Whose bag is it? Немесе whose is this bag? Мысалы, маған мына вариант ұнайды. Whose bag is it? Мынау кімнің сумкасы? It's Tim's. Бұл Тимдікі. Енді айтамыз. Тим деген кто? Кто Тим? Who's Tim? Тим деген кім? Ол менің ағам деп қояйық. He's my brother. Либо балалар айтуға болады сіздерде, анау еркек кім, иә? Who's that man? Ол айтамыз, ол менің папам, например. He's my father. Енді кімнің дегенге тағы да бір сұрақ қояйық. Мынау кімнің телефоны, давайте. Whose mobile phone is it? Яғни, біреу айтуға болады. It's my mother's mobile phone. It's my mother's. Бұл менің мамамдікі. Yeah, балалар, mother's. You should look at this now. Look at these pictures. You can see two teenagers maybe, or two adults, yes, and one man and one woman. And you should say, at first you should complete these sentences with whose is this laptop. Yes, the first, look at this man, look at this woman, and you should guess whose is this laptop, who is this glasses, are these glasses. Okay, now at first this man's name is Bill, yes, and at first answer the, let's read the first question, yes. Whose is this laptop? Балар қараңыздар, laptop бір ғана болып тұрғандықтан бізде болады whose is this laptop? Я, бұл кімнің ноутбугі? Сіздер жауап берулеріңіз керек. Сіздер бұл жерде кімдікі? Кәнеке дұрыстап қарайық. Yes, of course, it's Bill's laptop. It's Bill's. And now, if you understand, let's begin. Let's continue, yes, this task. And the first question is, whose are these cars? Cars, plural form. If it's plural form, we should answer, yes, of course, they are, yes. Whose are these cars? They are Hilary's cars, yes. And two, whose is this purse? Purse, you know, what is it? Of course, кошелек, yes. Okay, let's answer for this question. It's Hilary's purse, yes, because it's singular noun, it's one, yes, we should answer it. And next, whose are these magazines? Yes, magazines, plural form, we should answer, yes, of course, they are Bill's magazines. Okay, next, whose is this watch? Watch. Yes, whose is this watch? It's Hilary's watch. Yes, it's Hilary's watch. And next, whose are these glasses? Очкилер, балар, көзде екеу болғандықтан біз оны көше түрде қолданамыз. Yes, of course, we should answer, they are Bill's glasses. They are Bill's glasses. Okay, if you understand, do the next exercise. Girls and boys, you should circle the correct sentences, correct phrases, correct words. Yes, and
яғни балалар сіздер дұрыс вариантты қоршауларыңыз керексіздер. Қайсы дұрыс соны? Мысалға, Monica Cruz is Penelope's sister, либо Monica Cruz is sister's Penelope. Яғни балалар сіздер дұрыс вариантын табу үшін дұрыстап аударыңыздар. Бас кезінде әрине сіздерге уровендеріңіз болғандықтан сіздер аудару арқылы түсіне бастайсыздар. Жақсы ма? Өз тілдеріңізде. Мысалы, Моника Круз Пенелопаның сестрасы ма, либо Моника Круз сестрасының Пенелопа ма? Яғни мінекей әрине Пенелопаның сестрасы дұрыс келеді. Now, I prepared you this task, yes. At first, turn off your video, stop your video. After it, when you finish, yes, doing this task, you can turn on and check with me. You know, I always have answers. You should check your tasks with me. But at first, you should stop your video. Let's check with me. Yes, the first, it's my mother's birthday. That's her parents' house. 3, I'm tired when I go home at the end of the day. Those are my sister's friends. And next, the door of the classroom is open. Those are the students' desks. Okay, now you should turn off your video, yes, at first. After this, my explaining, yeah, now I will explain. You should complete with whose or whose, yes. Кімнің немесе кім деген сөзбен сіздер толықтыруларыңыз керексіздер. For example, whose car is this? Yes, мынау кімнің машинасы? Next, who's the man with dark hair? Қара шашпен тұрған еркек кім, е, балалар? Қара шаштағы еркек кім? Яғни балалар кімнің деп айта алмайсыздар, мына жерде мағынасы сәйкес. Қара шаштағы еркек кімнің деген сияқты мағынасымен келмейді. Тоже аударып түсіну арқылы толықтырасыздар. Now, stop your video, turn off your video. After it, you will check with me. Yes, the first, whose book is this? 2, whose phone is that? 3, who's your favorite singer? Who's Kevin's girlfriend? Whose bag is this? Who's their English teacher? Балалар, қараңызшы, мына жерде сіздер егерде whose бен кімнің дегенмен кім деген айырмашылығын айыратын болсаңыз, whose деген кезде бізде барлығында кімнің деп айтатын болсақ, жансыз заттар тұр, заттар тұр. Ал whose, кім деп айтатын болсақ, ол жердің барлығында адамның аттары тұр, жанды заттар тұр. Яғни адам тұр, немесе тағы да жануарларды қолдануға болады. Сондықтан да екеуін істегенде бұл кішкентай лайфхак. Today is our reading task. It's I'm not famous, but my brother is. Менің атақты емеспін, бірақ менің ағам атақты дейді. It's look at this picture carefully. What do you think? Whose brother? He's Duke. Do you know him? If you don't know, we have the second picture of him, a second photo, yes. And now, at first, you should read, yes, this task. At first, you should read. After it, when you have finished, you should translate. After the translating, if you don't know any words, you should jot down on your dictionary copybook, yes. And you should learn by heart. But you know, I have prepared some new words, and you can see it these new words in the end of this slide or in the end of this text. And after it, is this you can use when you read these words. Yes.
Now let's read with me. Yes, at first, Duke is a businessman and a photographer. He is also the founder of Care to Learn, an organization which helps poor children in the USA to do well at school. He is married with 3 children, and he and his family have a normal life, but for many people, he is always somebody's brother. Yes, and they ask him questions about his brother, his brother's ex-wife, who is also very famous, and their 6 children. The paparazzi follow Duke's children and take photographs. Давайте кәнекей енді бірге аударайық, балалар. Бұл жерде Дук это бизнесмен және фотограф екен. Ол балалар основатель Care to Learn, яғни сонда бір мектептің кедей балаларға арналған бір мектепті негізін қалаушы екен. Америка құрама штаттарында. Ол үйленген, 3 баласы бар. Және ол және оның отбасы обычно қарапайым өмірде өмір сүреді, бірақ көптеген адамдарға ол жай ғана біреудің ағасы. Қазір кімдікі екенін арт жағында көреміз. Дуктың өмірі қиын болуы мүмкін, өйткені адамдар оны көшеде, барлық жерде оны аңдып артынан жүреді екен. Одан адамдар оның ағасы туралы, оның бұрынғы әйелі туралы, олардың 6 баласы туралы сұрақтар қояды дейді. Папарацци оның Дуктың балаларын артынан жүріп, оларды фотоға түсіреді дейді. And next, yes, look at this man without his sunglasses, yes. Can you guess? Do you know his brother? Yes, he's Brad Pitt's brother. Yes. Okay, now let's continue to read. But it also has advantages. I go to film premieres and I meet famous actors, and when I phone people and ask for money for Care to Learn, it helps when I say I'm Brad Pitt's brother. Yes, Doug is not jealous of his older brother. He is happy with his life. He said that I see the world of famous people from the outside. I can live it, but my brother can't. Yes, let's translate together. Бірақ дейді, бұл также бұның бір өзінің пайдасы бар дейді, балалар. Мен фильмнің премьераларына барамын, атақты актерлармен кездесемін дейді. Бұл бірінші пайдасы екен. Екінші бір жақсылығы дейді, балалар, мен өзімнің мектебіме жаңағы ақша керек болған кезде мен адамдарға звондаймын да, мен Бред Питттің братишкасымын деп айтатын болсам, немесе ағасымын деп айтатын болсам, олар маған ылғи да көмектеседі дейді. Дук айтады, ол өзінің ағама, мен ағама қызғанбаймын дейді. Ол өзінің өмірімен бақытты. Ол айтады екен, яғни мен көптеген атақты адамдарды сырттан көріп тұрмын дейді. Мен оларды бұл жерден кетіп қала аламын дейді, ал менің ағам кете алмайды дейді. And now, what should you do? You should read this text again, yes, without me. After it, you should retell it for yourself. Балалар, өздеріңізге айнаға қарайсыздар ма, әлде бөлмелеріңізде отырасыздар ма, мазмұндауды бастаңыздар. Мазмұндау арқылы сіздер түсіне бастайсыздар. Сөйлемнің құрамы қалай құралады, қай сөзді қалай қолдану керек екен. Басында ошибкамен болады, басында қиын болады, но сонда да қайталап тоқтаусыз қайталай беріңіздер. Сіздер сонда результат көресіздер. Жақсы ма? Okay, now look at these photos. You can see famous actors and with their family, yes, and with their partner. Maybe you should choose the correct variant. He's Gary Mulligan's husband, and she's Meryl Streep's daughter. She's Jake Gyllenhaal's sister. He's Morgan Freeman's son. Mary Kate Olsen's husband. Yes, you should write. I hope that you have written right. If you have mistake, it's okay. Okay, now and next task.
It is our homework. Yes, you know, it's time to finish our lesson. Yes, yes. Next, what will you do? Look at this task, girls, boys, and you can see four people. Yes, Fiona, Luke, Matt, and one woman, and you should describe this picture, and you should use its or their, and you should write whose things are these. Мына заттар кімдікі екенін қарап отырып жазуларыңыз керек сіздер. Мысалға, бізде мына жерде тұр Luke is a musician, yes? яғни Luke это футболер, is footballer, футболист. Matt is a musician. Яғни мысалға екі ұлды алайық. Уже каждый профессиясы тұр, каждый профессиясына байланысты сіздер оны жазасыздар кімдікі екенін. Мысалға, it's Luke's ball. The first picture, it's a Luke's ball because he's a footballer, and you should write it's a Luke's ball. And the second about the book, yes, and they are Matt's books. They are. Көп болып тұр, балалар суретте екеуі тұр, сонда they are Matt's books. You should use they are, yes. Осылайынан үй тапсырмасында толығымен 12-сінде кімнің заты екен 4 адамға бөліп жазып келулеріңіз керексіздер. Don't forget to use this possessive s. Мәттің, Фионаның, Люктің деген сияқты әрі қарай жазуларды ұмытпаңыздар. Okay, and the next your homework is, yes, of course, you should learn new words. I prepared a lot of new words for you. It's I took these new words from the text, yes. Founder, основатель, да, создатель, married with 3 children, and poor children, difficult, advantage, follow, ask a question, take photos, jealous, and outside. Repeat after me when you are ready. Learn by heart. Отбасы туралы балалар сөздер. Now, be careful when you learn by heart, yes. Repeat after me. The first. Father, mother, brother, sister, daughter, son, not son, and son, grandfather, grandmother, aunt, not aunt, aunt, and uncle, nephew, niece, cousin, wife. Yes? Балалар, жерде тағы да қараңыздар, nephew мен nieceті племянник, племянница, сіздердің ағаларыңыздың баласы, сестраларыңыздың балалары, қалай айыруға болады? Екеуі бір-біріне ұқсайды. Мен балаларға айтады, nephew. Это ұл балаға айтасыңдар, жиен ұл бала дейміз, бізде племянник, енді орысша айтқан кезде племянник. Это кішкене грубо болып тұр, nephew. А niece, кішкене нелау, сонда это племянница, қыз балаға болды. Your homework, it is retell the text, yes, and learn all of these words and learn the rules. Яғни балалар, сөздерді жақсылап тұрып жаттайсыздар, ережені жаттайсыздар, ережені прям ереже дәптерлеріңізге жазып алыңыздар, and retell the text, это тексті мазмұндау. See you next lesson. Goodbye.